Осы сайлауда Трамп қалай жеңіске жетті деп ойлайсыздар? Мысалы, бір жандар айтады, енді бір саясаткерлер, сарапшылар айтады, оған Илон Масктың әсері бар дейді. Екіншілер айтады, Трамптың өзі тұлға ретінде, жеке бренд ретінде қалыптасқан, Харрис онша халық біле бермейді, және Трамп шулы мәлімдемелерімен танылған деген сияқты. Өзінің қылықтары бар, харизмасы бар, сол арқылда жеңіске жету мүмкін деген. Сіздің ойыңызша, қандай да бір осы сайлауда, сайлауалды бағдарламасында қитұрқы әрекеттер болды ма? Айдос мырза, қалай ойлайсыз? Және өзіңіздің пікіріңіз болсын. Ойымша, Трамптың жеңісі Трамптың мықтылығында емес, Харрис-тің әлсіздігінде болды деп ойлаймын. Бірінші мәселе, екінші мәселе сөзсіз. Соңғы кезде орын алған ішкі саясаттағы консервативті дәстүрлі қоғамға қарсы әрекеттермен саясатқа наразылықтың бір шегі деп ойлаймын. Трамп негізі қоғамдағы протесттік көңіл күйдің жеңісі жемісі деп есептеуге болатын шығар. Жалпы Трамптың осы жеңуі ол нені дәлелдейді? Жалпы бұрын Байденнің кезінде болған, менімше ол Совет одағының соңғы жылдарында Брежнев болғанына ұқсас, Американың ішкі экономикалық проблемалары көбейіп, оның ешқандай бір шешімдері болмағандықтан. Осы рет халық осы Трамптан жалпы қаталығы және нақтығы ұнаған деп ойлайым. Ол бір Американың экономик жағдайын көтерем деп популистік сөздері болса да, бірақ өзі де бизнесмен болғандықтан нақты қадамдарды қабылдайтын адамы деп көрінеді халыққа. Бұл ретте осы Трамп сайлауалды бағдарламасына қандай пиар технологияларға жүгінді? Мәселен, Харрис дәстүрлі медиаға сенген дейді, осы Трамп әлеуметтік желілерге иек артты. Сіздің ойыңызша қандай да бір-екі пиар технологияны айта кете аласыз ба? Қысқа нұсқа болса. Бір пиардың технологиясы, бір күшті технологиясы бар, өз аудиторияларменен шындықта тын болу керек. Ең үлкен болған оқиға енді істер бізге салайық. Трампқа покушение жасағанда ол содан қарамастан қолынды көтеріп, жұдырығымен біз жеңеміз деген осы фотосымен мен сол кезде Трамп президент болатынына түсіндім. Себебі Американың халқы, ол жалпы киноларында, Голливудтың киноларында өскен халық, осы фотолары қанмен тұрған жұдырығын көтерген Трампты көрген соң, ол бізге ең керек жетекшісі деп сенетіні популистік дауысын алатына көрдім және түсіндім, сол президент болатына деп сендім. Мен солай болды деп. Пиар жағынан осындай кішкентай дәл сәттер ол бүкіл нәтижесін өзгерту мүмкін. Трамп өзі осы қатаң адам болғасымен осы ең күшті пайдаланды деп ойлайды.